Қайырлы кеш, құрметті ағайын, эфирде әлем таныған Абай бағдарламасы, студияда оның жүргізушісі Сайра Қажыоспанқызы. Біздің бүгінгі хабарымыз қазақ журналистикасында өзіндік із қалдырған басылымдардың бірі Абай журналына арналады. Хабарымыздың қонағы тарих ғылымдарының докторы профессор Қырықбай Мазанұлы Алдабергенов. Қырықбай Мазанұлы, біздің сұхбатымызға қатысып, Ұлы Абайдың 175 жылдығы қарсаңында Абай журналы жалпы алаш басылымы тақырыбында сұхбат беруге келіскеніңізге алдын ала рахмет айтамын. Енді Абай журналы 1918 жылы 4 ақпанда Семей қаласынан шығып тұрды деп айтып жатырмыз. Жалпы журналдың шығару туралы шешім 1914 жылы 4 жыл бұрын қабылданған болатын. Сол жылы ақын қазасын 10 жылдығына байланысты Семейде зиялы қауым бас қосып осындай журнал шығару туралы шешім қабылдапты. Жалпы Абайға дейінгі қазақ басылымдары қандай болды? Абай журналы сол қазақ даласындағы журналистика дейміз ғой алғашқы. Сол дәстүрді қалай жалғастырды? Әңгімені содан бастасақ. Сәлеметсіздер ме, Сайра? Сәлеметсіздер ме, құрметті Семей жұрты, алаш халқы. Шынында бүгінгі хабарға қатысуға мүмкіндік жасап отырғызға өте көп рахмет. Өйткені биыл ұлы бабамыз Абай құнанбаевтың 150 жылдық мерейтойы өтіп жатыр. Осыған байланысты әрине сол бабамыздың атында шыққан басылым туралы айту орынды деп есептеймін. Бұл басылым кезінде зерттелгенмен, бірақ әлі күнге дейін толық зерттеліп айтуға болмайды. Бұл басылымда әлі өзіндік зерттеуді күтіп жатқан жақтары бар. Ал алдыңғы сұрақ бойынша биыл ақ түйенің қарны жаралған жыл, себебі қазақ баспасөзінің алғашқы басылымы Түркістан Ғалияты газетіне бір жарым ғасыр толып отыр. Яғни өткен айдың сәуір айының 28-інде Түркістан Ғалияты газетіне бір жарым ғасыр толды. Міне содан бері, бір жарым ғасырдан бері бізде қазақ баспасөзінің жүріп өткен үлкен жолы бар, өзіндік бет әлпеті бар. Түркістан Ғалияты газеті, одан кейін шыққан Дала Ғалиятының газеті, бұлар басшылығының ресми басылымдары бола тұра, бірақ қазақ халқының санасының оянуына, қазақ халқының жалпы білім ғылымға деген ұмтылысына, қазақ халқының тарихына, басқа жұрттармен қарым қатынасына үлкен жаңағы із қалдырды. Осыған байланысты қазақ халқы алғаш рет осы баспасөз арқылы дүниені таныды, баспасөз арқылы мына болып жатқан жағдайлармен танысып, Қазақстанның өзінде де сол кезеңде үлкен тың өзгерістер болды. Осы кезеңнің аралығында қазақ интеллигенциясы пайда болды, қазақ жұмысшы табы пайда болды. Міне осылардың барлығы да осы ең шыққан алғашқы екі газеттің жаңағы арқасында деп атауға болады. Бұдан басқа енді 19-20 ғасырдың соңында Торғай газеті деген Тәржіман деген газет шықты. Тәржіман газетінің бүкіл түркі халқына арналған басылым болды. Оның да қазақ баспасында қалдырған ізі бәсекелеске шығарып ізі ерекше мол. Енді тікелей қазақ басылымына келетін болсақ, мына 20 ғасырдың басында тәуелсіз басылымдар шыға бастады. Бірінші орыс цивилизациясының жаңағы соның ықпалымен, мысалы сонау сол кезеңде ресейде Петербургта Сенки деген газет шықты. Сол газет, бұл демократиялық бағыттағы газет болды. Онда әсіресе Міржақып Дулатовтың сіңірген еңбегі ерекше. Оның біздің мақсатымыз деген мақаласы Оян қазақтың бастауы болатын. Сол арқылы 1909 жылы ұлы Оян қазақ деген үлкен дастанға арналды. Отарлау саясатының негізін көрсеткен. Міне осыдан кейін Қазақстан газеті шықты. Бұл Қазақстан газеті 11-13 жылдары Орал қаласында шығып тұрды. Ол да бейресми алғашқы басылым. Басшы үкіметтің кезінде атын Қазақстан деп атауының өзі үлкен ерлік болды. Екінші басылым бұл қазақтың тұңғыш журналы, Айқап журналы. Мұхамеджан Сералин бұл журналды 1911-15 жылдары Тройцк қаласында шығарды. Бұл да қазақ жоғарыда айтқан интеллигенциясының тоқтасуына, қазақ интеллигенциясының бір ортаға жиналуына, сол кезеңдегі негізгі қоғамдық саяси мәселелерді әдеби мәселемен қоса бірге жаңағы толғауына үлкен мүмкіндік берді. Енді ең басты мәселе осы 17-18 жылдар. Енді тікелей сол кезеңде бұл әрине тарихтан жақсы белгілі, мына алашорда кезеңі. Осы алашорда кезеңіне байланысты бұл алашорда басшылар Әлихан Бөкейханов та, Ахмет Байтұрсынов та, Міржақып Дулатов және басқалар да баспасөзсіз сол
өздерінің идеяларын жүзеге асыруға мүмкін еместігін білді. Сондықтан бұлар осыған байланысты өз баспасөздерін шығаруға құлықты болды. Оның негізі қаланған болады. 1910 жылдан бастап Ахмет Байтұрсынов бір Абдуллаевтың қазақ газеті шыға бастады. Бұл қазақ газеті тәуелсіз басылым болды. 18 жылға дейін 5 жыл қатарынан шығып тұрды. 1917 жылы бірінші, екінші құрылтай, яғни қазақ съезінен кейін бұл Алаш Орда баспасөзінің басты негіз болғаны болып есептелді. Осыған байланысты жер жерде Алаш баспасөзінің бөлімшелері болды. Осыған байланысты жер жерде Алаш баспасөзі аймақтық басылымдар шығара бастады. Соның бірінде бірегейі Семейден шыққан Сарыарқа газеті және Абай журналы. Қырықбай Мазанұлы, енді осы 1918 жылы шықты дедік қой. Жаңағы бірінші дүниежүзілік соғыстың басталуына байланысты ол белгіленген мерзімнен 4 жыл кейін шықты. Жалпы бұл журналдың мазмұны мен ұстанатын бағыты қандай болды? Өзіне дейінгі басылымдардан ерекшелігі неде? Бұл басылымдарға енді Абай журналы бұл келмей тұрып, мен тағы да бір мәселені айтып кеткім келеді. Сарыарқа газеті атақты белгілі Алаш Орданың негізгі көсемдерінің бірі Қалел Ғаббасов. Бұл тек қана Сарыарқа газетінде емес, сонымен қатар Абай журналында да жарияланып тұрған Қалел Ғаббасов Сарыарқа газеті, сол газет негізінен екеуі Абай журналы мен Сарыарқа газеті бірге шығып тұрды. Сарыарқа газетінің негізгі жаңағы тілшілері негізгі редакция құрамында Қалел Ғаббасовтан басқа Жүсіпбек Аймауытов, Мәнен Тұрғынбайұлы, Тұрағұл Құнанбайұлы сияқты белгілі жазушылар, белгілі қоғам қайраткерлері болды. Бұл айтылып жатқан адамдардың барлығы екі газетпен журналға бірдей қызмет істеді. Енді бүгінгі күнге дейін айтылып келді, Абай журналы негізінен алғанда ол әдеби қоғамдық журнал болды деп. Бірақ бұнда шынында әдебиіне көрі бұның қоғамдық саяси газет журнал болғандығы анық. Себебі оны мына мәселелерді дәлелдеуге болады. 1926 жылы мына Тұрар Рысқұловтың «Советский степ» деген газетте қазақ интеллигенциясының жаңағы өткен өмірінен деген мақала жарияланды. Осы мақалада Тұрар Рысқұлов Абай журналының шын мәнінде Алаш Ордашыл болғандығын, сол бағытты жаңағы ұстанғанын айтып кетті. Өйткені ол айтты, сол кезеңде шығып тұрған қазақ басылымдары, Абай, сол кезеңдегі Қазақ газеті де, Сарыарқа газеті де, Бірлік туы газеті де, барлығы қазақтың соның шеңелінен шыққан қазақтың жаңағы қосымшалары жер жердегі деп атап өтті. Осыған байланысты біз Абай журналы шын мәнінде мына Алаш Ордашыл басылым болғандығын, демократиялық басылым болғандығын айтуымызға келеді. Оны тағы да бір дәлелі Абай журналының сол 18 жылғы 400 санда Алашқа ашықхат деген мақала жарияланды. Осы Алашқа ашықхат деген мақала арқылы Абай журналының барлық бағыттарын байқауымызға болады. Онда негізінен осында Сталиннің Бөкейхановпен Халел Ғаббасовқа телеграмма жіберілгендігі жөнінде. Сол телеграммада егер сендер Совет үкіметінің жаңағы қолдайтын болсаңдар, біз сендерді съезде қабылданған бағдарламаларыңды, платформаларыңды ол мойындаймыз, яғни еркіндік, автономия алуға мүмкіндік жасаймыз деген. Осыған байланысты Абай журналы халықты сүйінші сұраған, ал Алаш қабағың қатқыл, көңілің жабыңқы тұр едің, ілгері бас, қол аяғын кейін кетуге таянып еді, бодандықтың көліне түсіп жоғала жаздап едің, Құдай берді, жарылқады, ақ түйенің қарны жарылды, өмірі қазақ қазақ болғалы, көрмеген қуаныш басқа келді, көрдің кеудесіне, кеудеңде жаны бар, енесінде қазақтың қаны бар, жүрегінде Алаштың намысы бар, ары бар, Алаштың баласы. Көтер басыңды, қуанышың құтты болсын, қойын тойғаласын, тірілі Алаш, сілкін Алаш, қуан Алаш, жаса Алаш деп осындай ұрандатты. Қырықбай Мазанович, жалпы сол алай-түлей кезеңде осындай басылымды шығару оңай болған жоқ қой. Жалпы журналды кімдер қаржыландырды? Авторлар кімдер еді алғашқы? Бұны қаржыландыру мәселе оның өзінің жеке меценаты болды. Өйткені сол кезеңде Семейдегі мына Семейде ет және тері өнеркәсібін құраған
сон негізін қалаған аса бай, мессендет, миллиондер деп айтуға болады, мына Қаржан Үкібай деген азамат болды. Сол Қаржан Үкібай алғашында мына Семейден баспахана сатып алуға ақша бөлді, одан кейін журналдың шығуына, енді журналдың тарихы оны көпшілік біледі деп ойлаймын. Алғашқы екі нөмірі бір айда алғашқы жаңа ақпан айында өзің айтып отырсың, сол ақпан айында екі нөмір қатар шықты, одан кейін ай сайын шығып тұрды, қараша айына дейін 12 саны жарық көрді. Біз көптеген зерттеушілер ішінде мен де бармын, кезінде 11 саны шықты деп айтып жүрдік. Бірақ мына оның 12 саны мына қазгудың өздерінің оқыған қазгудың несі докторанты Алтын Ақынбаева деген, Ақынбекова деген жас ғалым 12 санын тапты. Сол санын қазір біз тоқтарламыз, сондықтан бұл журналдың 12 саны жарық көрді. Енді журналға кімдер қатысты деген мәселе сондай, және өздерінің зерттеулерде бұнда көбінесе Бүркен Шығаппен жазылды деп айтылды. Бүркен Шығаппен жазылып келді, аталып келді, бұл басылымдардың көпшілігі деп айтылып келді. Бірақ қазір кезеңде сол Бүркен Шығаптардың кімдердің Бүркен Шығаптар екені анықталып отыр. Олар былай негізінен айтқанда мына Сүзбек Аймауыт, содан кейін Мұхтар Әуезов, Міржақып Дулатов, Ғұмар Қарашев, Смағұл Садуақасов, Халел Досмағамбетов, сонымен қатар мына Сәбит Дөрентай, міне осы адамдар түрлі Бүркен Шығаптармен өз мақалаларын жариялап тұрған. Мына жаңа аталып өткен аты жөндерін адамдардың өздері басылымның қандай екенін көрсетеді. Қазақтың сол кезеңдегі барлық бетке ұстар азаматтар, негізінен кейін алаш ордашылар атанған, осылардың барлығы да осы Абай журналының маңайына тоқтатылған. Абай журналы тек қана негізінен әдеби мәселелерді емес, ең басты мәселесі сол кезеңде қоғамдық саяси мәселелер көңіл бөлінген сол кезеңдегі жағдай осылай болды. Сол жағдайды халыққа түсіруде, халыққа басшы болуға, халыққа бағыт беруге ұмтылыс жасады, оларды сол ұмтылыстардың барлығы да іс жүзіне асып жатты. Қырықбай Мазанович, енді журнал Абай дүниеден өткенде 10 жылдан кейін ұлы Абайдың құрметіне ашылды ғой ол журнал. Жалпы сонда көп адамдар енді ақынның өлеңдері, шығармаларына көп басымдық береді деп сондай үміт күтті ғой. Жалпы авторлар Абаймен қаншалықты үндес болды? Ақынның ұстанымын алға жылжытуға қаншалықты үлес қосты? Бұл ана алшақтап кеткен жоқ па алғашқы идеядан? Енді оны барлығын мен айтпай жатқаным, мына оқырмандар жақсы біледі. Бұл газетті журналды шығарған екеу, негізі Жүсіпбек Аймауытов, екіншісі енді ғана сол Семейге келіп оқуға түскен Мұхтар Әуезов. Міне осы екеу шығарды. Олар мына журнал туралы деген Жүсіпбек Аймауытов бірінші саны бас мақала жайланды. Осы журнал туралы бас мақалада журналдың бағыт-бағдары айтылды. Не себепті Абай деп қойып отырмыз? Себебі Абай бойы деп отырғанымыз ол жас балаға қойылған ат сияқты деп қабылдау мүмкін, бірақ олай емес. Басқа елдерде осындай өзіне шыққан ғұламаларға кітапханалардың аттары беріледі, үлкен-үлкен жаңағы театрлардың аттары береді. Біз де сол сияқты балаға қойылған ат сияқты ат қойып отырмыз, бірақ ол олай емес. Бұл негізінен біздің жаңағы өзіміздің ұлы арамыздан шыққан данышпан, жаңағы философ дейді осындай азаматымызды халыққа қалдыру, мәңгілік есте сақтау ниетімен жаңағы еліктегішеміз, еліктеу ретінде емес, соңында мұра ретінде қалдыру ниетімен журнал шығарып отырмыз. Бұл журналды әрине Абайдың жаңағы бұрын жазылмаған өлеңдері де жарық көрді, қара сөздерінде де кейбір қара сөздері де жарық көрді. Оның алды өзі бөлек бір әңгіме, бірақ қалай болған күнде де сол кезеңде саяси жағдай, мына қоғамда болып жатқан мәселе журналға жаңағы жазбауына қоймады. Өйткені қазақ халқының көзін сол кезеңдегі саясат, бірінші екінші қазақ съезі, онда көтерілген мәселелер, сол кезеңдегі интеллигенцияның топтасуы, халықты қараңғылықтан, надандықтан, бодандықтан алшу мәселесі бірінші кезекке ауысты. Ал жалпы қазақ қоғамы үшін қандай өзекті мәселелер көтерді бұдан басқа? Өзекті мәселелер өте көп. Өзекті мәселелер көтерілгенде бұдан басқа ең бірінші мәселе халықтың салт дәстүрін, сол салт дәстүрді көрсету арқылы мына сол кезеңдегі қоғамдық жағдайдың бетін ашу мәселесі. Екінші, сол кезеңде саясатты көрсету мәселесі. Сол кезеңдегі басшы үкіметтің жүргізіп отырған саясаты, қос үкімет, одан кейін 1917 жылы орналасқан кеңес үкіметі,
был басу кеңес үкіметін насихаттан жоқ. Қайта кеңес үкіметін деген кемшіліктерді үйткені 1918-ші Алашорда тарағаннан кейін бұл журналды жабылды ғой. Алашорданың таралуына байланысты журнал жабылып қалды. Мұны осының өзі бұл журналдың сол кезеңге негізінен халық басылым, алашшыл басылымдығын көрсетті. Сол кезеңдегі саяси мәселелер, қоғамдық мәселелер, әлеуметтік, экономикалық мәселелер деген мақалалар жазылды. Мұны мен қазір айтамын, ең бірінші мына Жүсіпбек Аймауытовтың ұлтты сүю деген мақаласы бар. Ұлтты сүю деген мәселе өзің шыққан халқыңды, еліңді сүю, осы ұлттық сүю, сол Абай журналының негізгі түйіні болды деп айтуға болады. Бұл ұлт мәселесі негізінен бірінші орынға шықты. Екінші мәселе мына кімнің Мұхтар әуезовтің өліп таусылу қаупі деген мақаласы жарық көрді. Өліп таусылу қаупі деген мақаласы. Бұл мақалада көп айтыла бермейді. Өліп таусылу жаңағы қаупі деген мәселе бүгінгі күнге дейін бар, әлі келе жатыр. Осыдан бір ғасырдан бұрын, бір ғасырдан астам бұрын айтылған мәселе. Қазір бізде демография мәселесі, мына тіл мәселесі, дін мәселесі күн тәртібінде тұр. Ол кезеңде де тұрған. Сол кезеңде өліп тұру қаупі мәселесі сол кезеңде де күн тәртібінде бірінші кезекте тұрды. Осыны Мұхтар жаңағы әуезов көре білген, соны халыққа жеткізе білген, түсіндіре білген. Ұлтты сүю сонымен қатар ұлт ретінде шөгіліп кету мәселесі. Міне екі мәселе. Негізінен содан кейін бұл жерде Міржақып Дулаттың алашқа деген мақаласын алуға болады. Бүкіл алаш жұртын енді тарихтан да белгілі, қазір де бар мысалы белгілі мәселелер. Негізі мына алаштың орталығы Семей қаласы, жаңа Семей деп отырмыз. Бұл негізі мына көп халық қазір проблема көтеріп тұр, Семейдің атын өзгертсек деп. Семейдің атын өзгерткенде егер ондай жағдай жақсылық хабар берсе, алаш деп өзгерту. Өйткені Семейдің алаштың алғашқы астанасы, бүкіл алаштың жиналған жері. Мысалы Сарыарқа газетінде Сұлтан Махмұт Торайғыровтың Әлиханның Семейге келуі деген мақаласы жарық көрді. Сол мақала көп айтыла бермейді. Ол мақалада қандай мәселелер? Бүкіл Семейдің еңкейген жасынан, еңбектен жасынан еңкейген тәрісіне дейін Әлиханды күтіп алуға алаңға жиналған. Осы мәселелерді көрсетіп отырып, сол кезеңде шын мәнінде алаштың не екенін, Әлиханның кім екендігін бір мақала арқылы таныта көрген. Сонымен қатар Сұлтан Махмұттың мына Абай журналында социализмдегі мақаласы жарық көрген. Оны көп адамдар айта бермейді, айтқанымен талдырмайды. Абай журналында Сұлтан Махмұттың социализм деген мақаласы. Сол кезеңде 27 жасында қайтыс болды, 18 жылы, сонда 25 жасында ма, 25 жасында социализм туралы трактат жазды. Онда социализмнің мадақтары жоқ, мақтары жоқ. Бірақ Карл Маркс пен Энгельстің сол кезеңдегі теориясын жақсы меңгергендігін, сол арқылы мына Қазақстанды әсіресе Жапониямен салыстырып отырып, біз 10-15 жылдың ішінде Жапонияның жаңағы деңгейіне жетеміз деген мәселе. Оған біз өйткені дайынбыз дейді. Бізге бұлақтың көзін ашқышы, біздің халық оған дайын деген мәселе. Өйткені халықтың өткен тарихын, мына өткен кезеңдерді салыстыра отырып, әсіресе хандық тұсынан бастап біз өз алдымызда жеке мемлекет болғанымыздығы, өз алдымызда жеке ұлт ретінде ұйысқанымызды. Күні бүгінгі кейбіреулер айтады, біз қазақтар әлі ұлт ретінде ұйысқанымыз жоқ деп. Бұл сөз оның бар. Ол үшін тарихты білу керек, өткен тарихымызды. Міне мына Абай журналы сол өткен тарихымыздың бір жұрнағы. Тек бірақ бір жыл шықпаса да, бірақ оның ішінде 100 жылдық тарих бар. 100 жылдық экономика, әлеуметтік мәселелер. Қазақтың 100 жылдық жаңағы өткен жолы барлығы болса, бір Абай журналында сиіп кеткен деп айтуға болады. Қырықбай Мазанович, енді сіз мынау журналистика тарихын бірден бір зерттеп жүрген ғалымдардың бірі, сіз өзіңізде талай ғалымды тәрбиелеп өсірдіңіз. Мені бір таң қалдырады, мынау Қазақ, Айқап, Түркістан, Уәлиет газеті сияқты іргелі басылымдарға терең зерттеу жасалып, тіпті кітап болып шығып жатса, Абай журналына әлі күнге дейін айтамыз ғой, мынау детальді зерттеу жасалмапты. Неліктен? Өйткені оның зерттеушісі табылмай жатыр. Мысалы осы кезеңде зерттеген Шүкіртай Шықпанберген деген апайымыз, ол кісі бүкіл 14-ші ғасырдың екінші жартысынан бастап 20-ші ғасырдың басына дейінгі мына Түркістан Дала Ойлаты газеті, Айқар журналы, Қазақстан газеті, мына Қазақ газетінің барлығын жинақтап, әрқайсысын жеке жеке кітап етіп шығарып, мұра етіп қалдырып кетті. Ал Айқар журналы бұл себебі
Айқар журналы кезінде ұлшын алшырылшы деп аталды, оған әркімнің кісі бата бермеді. Сондықтан бұл ереусіз күйі қалып берген түрі бәрі. Сені барлығы да алшы айтып отыр ма, Астана Семей болды. Семейден шыққан басылымда Сарқа газетінде соңғы әлі зерттеуін тапқан жоқ. Мысалы, Айқар бір жеке кітабы ретінде шыққан Абай журналы әлі күнге дейін. Мен енді үкіметтің құлағына алтын сырға басшылардың, әсіресе семей басшылардың сол кезде басқарып отырған осы биыл 170 жылдық байланысты 175 жылдық деңізге Абай журналының толық ғылыми айналып тұрып жеке кітап етіп шығарылса бұл нұр үстіне нұр болады, біздің ұрпаққа қалдыратын бір беті ашық үлкен рухани дүниеміз болар еді. Но осы мәселені өзің айтып отырсың, беті әлі зерттелген жоқ. Мен бағана мен сөздің басында айттым, шынында зерттелген жоқ. Мына мен айтып отырған мәселе көбінесе ауызға алынбайды, көбінесе жай ғана онда Абай бабамыздың өлеңдері жарық көрді, ана ақынның өлеңі, мына ақынның өлеңі жарық көрді, онда мынандай мәселелер деп мәдени мәселелер, әдеби мәселелер дейді де соның маңында ғана қалады. Ал Абай журналының негізі сол кезеңде қоғамдық мәселелер, саяси мәселелер, жаңа айтып отырған мына ұранымыз алаш, керегеміз ағаш деген мәселені Абай журналы алғаш рет көтерген. Бұрандар тұтамақтұрайдың жаңағы алаш құраны сол болып кеткен Сұлтан Махмұттың, Жүсіпбектің сол кезеңде Семейде жүріп екі газетке де қатысып өздерінің ойларын айтып алашты жаңағы құран етіп көтеріп ол туралы үлкен еңбектер жазып соңында қалдырып өмірімізда жеке мәселелер. Абай журналы туралы көп мәселелер айтуға болады. Мысалы айтады ғой, сағаттап айтуға болады. Оны мен айтамын, егер мүмкіндік болса айтып та жүрмін. Бірақ бүгінгідей мына 177 жылдықта Абай бабамыздың бір құдіреті, ол өзі сол кезеңде болмаса да Абай журналы күні бүгінге шыққан жатыр ғой, Абай бабамыздың көзі деп айтуға болады. 92 жылдан бастап 30 жылға жуық 25 жыл шығып келе жатыр. Бірақ бұл журналда Айқап деген журнал бар, Қазақ деген газет бар, Абай деген журнал бар. Бірақ сол кезеңдегі шыққан бір екі жыл шығып тұрып тоқтаған мәселелерді біздің қазір шығып жатқан осы аттас журналдарымыз, газеттеріміз соған жете алмай отыр. Оның себебі де бар. Қақпай Мазанұлы, енді түрлі себептері көп. Абай журналы 12 саны шығып, жаңағы тоқтап қалды да 94-ші жылы ұлы Абайдың 150 жылдық мерейтойы кезінде қайтадан шыға бастады. Өкінішке орай мына жаңа 1000 жылдықта енді қазақ қоғамының қазіргі әлсіздігі ма, әлде басқа бір себептер ме, журналдың тиражы азайып қалды. Президент Тоқаев өзінің Абай және 21-ші ғасырдағы Қазақстан мақаласында осы журналға қолдау көрсету керектігін атап айтқан болатын. Жалпы журналды одан әрі шығару бүгінгі қоғамға не береді деп ойлайсыз? Журналдың болашағынан сіз қандай үміт күтесіз? Енді бұл журнал мысалы кезінде мен мына жоғарыда айтып кеттім, мұнда негізі үш айдар болған. Абай журналы шыққанда негізгі үш айдармен шығып тұрған. Ол мынандай мәселелер үш айдар негізінен сол кезеңде Абай Абайдың қара сөздері мәселесі, екіншісі Абай құжаттары, үшіншісі Абайдан соңғы ақындар деп аталады. Осы үш мәселені көтерген. Қазір мына жаңа журналда соның бірақ Абайдың жаңа алғашқы айтылған мәселесі ғана бірақ айдар қалған. Қазір 200-ден астам айдармен шығады. Міне осы айдардың да байқауға болады. Яғни соның негізгі Абай журналының алғашқы дәстүрінен біз бұрылып кеттік. Қазіргі журналда егер білгің келсе мынандай үш мәселе қаралады. Қазіргі мына жаңа Абай журналында бірінші ұлы тұлғалардың өмірі мен қызметі қарастыратын нәрсе, екінші тарих пен этнография мәселелері, үшінші әдебиет пен өнер, төртіншісі дін және философия. Ал негізінен сол кезеңде Абай журналында осы топтасқан 70 шақты айдарлардың ішінде қалған әлі күнге дейін сақталған Абай журналында бірақ жаңағы айдар қалған. Міне осы мәселені нетеді, қарастырады. Содан кейін қазіргі Абай журналында көбінесе тарихшылар мен әдебиет зерттеушілердің
оған айналып кеткен сияқты. Біз басында айтқан мәселелер, әсі қоғамдық саяси мәселелер қазір кезеңде де проблемалық болып қой, соны сол кезеңмен байланыстырып, бүгінгі күнмен байланыстырып, Абай бабамыздың жарқын заманымен байланыстырып айтып көтеруге болады. Оған көп журналистердің тісі де батпайды қазір түсінікті, оған мүмкін шамасы да келмейтін шығар, енді көпшілік ренжитін шығар, бірақ сол кезеңде айтылған мәселелер қазір неге айтылмайды? Қазір неге жазылмайды тәуелсіздік кезеңде, міне 30 жыл болып қалды, міне сол мені таңғалдыратын сол мәселе. Екінші мәселе, енді ол шынында Абай бабамыз барлық ашқан ғой, барлық мәселелерді қамтыған, иә, бір қара сөзінің өзінен қара болса, операторының өзінен айтылмаған нәрсе жоқ. Оның барлық саласы бар. Әлі күнге дейін ол өзінің нелерін жоймаған мәселелер біздің күн алдымызда тұр. Бұл әрмен қарай мың жылдықтарға кете береді. Сондықтан мына Абай бабамыздың осы мәселелерді ала отырып, мына журналды соның негізінде шығаруға болатын еді. Бірақ жаңа өзіңді айтып отырсың ғой, соңғы кезеңде бұл мәселелер өкінішке орай кері төмендеп кетті. Бірінші мәселе, екінші мәселе ішіндегі алатын мәселелер де көбінесе оны енді таза ғалымдар шығарғаннан кейін ғалымдар оқымаса жай адамдар оқи бермейді. Жай адамдарға түсінікті ретінде оларды қызықтыратын материалдар да болу керек. Өкінішке орай ондай мәселелер болмай жатыр. Тілі күрделі, енді ғалымдар жазғанның өзінде ғалым ғой, тілі күрделі болады. Жай адамдар көп оны түсіне беруі мүмкін емес, жекелеген проблемаларды көтереді. Мына қоғамдағы қазіргі жағдайлар ұмыт қалып қояды. Оны енді ғалымдар өздері де түсінікті. Мен мықты мәселе көтеріп жатырмын дейді, бірақ олай емес. Өйткені мына оқырмандар мен аудиториямен есептесу керек. Мына жаңа өзім айтқан тиражын төмендеп кетуі мазмұнын бір жағдай басқаларға осындай мәселеге байланысты деп ойлаймын. Бірақ келешекте біз Абай бабамыз мәңгілік деп айтамыз. Бұл журналында мәңгілік тұруға жаңағы жазсын, соған лайықты шығарылсын, соған лайықты жаңағы журналды орындаушылар, журналдың авторлары мен әлі табылады деп ойлаймын. Рахмет. Қырықбай Мажанұлы, енді сіз жай журналистерге қарағанда журналистерді оқытатын ұстаз және осы саланы зерттеп жүрген ғалым ретінде жалпы басылымдарға ерекше сын көзбен қарайтыныңызды білемін. Мынау Абай қазақ топырағынан шыққан әлемдік деңгейдегі кемеңгер ғой. Абайды насихаттау тек Семей қаласының, болмаса Абай журналының, болмаса қазақ әдебиеті секілді басылымдардың емес, жалпы қазақ басылымдарының насихаттайтын тақырыбының бірі болу керек қой. Жалпы қазақ басылымдарында, қазақ дегенде қазақ тілінде емес, қазақстандық басылымдарда Абай мұратын елге насихаттау мәселесі туралы не айтар едіңіз? Деңгейі қандай? Өте бір өзекті мәселе. Біз кейде анау мерейтой кезінде айтамыз, мерейтойлары біткесен қайтадан бұл тақырып жабылып қала беретін секілді әсер етеді. Бұл өзінің жауабын күтіп отырған мәселе. Мына тәуелсіздік жылдары 30 жыл болды, соның өзінде бұл проблемаларға бүгінгі таңда айналып отыр. Өйткені мына зерттеу бізге арнайы зерттеу мәселелері әр жерде бөлек-бөлек. Мысалы өзің айтқансың, Семейде бөлек, мысалы осы басылымдарға байланысты мәселелер, мына батыс Қазақстанда сол сияқты әр аймақта бөлек-бөлек мәселелер. Оның өзі көбінесе осындай ірі даталарда, басқа бір жағдайларда сонда біз асығыс жинап соны жаңағы ұсынған боламыз. Бірақ олай емес, ұлық деген емен құтық қазанда дейді. Оны жоспарлы түрде жасау керек, ол үшін орталық болу керек. Осы кітаптарды жаңағы біздің рухани байлығымызды жинайтын орта болу керек, оны жаңа зерттейтін орта болу керек, оны зерттеуші ғалымдар болу керек. Қазір ғалымдардың да жағдайын өзі жақсы білесің. Мысалы өз кітабымызды біз қазір қаражатпен шығарамыз, әйтпесе біздің кітабымыз шығармайды. Сондай соған қарап отырған, мысалы мен айлық алсам, сол айлығымды мен бір кітабымда бір айлығым жетпейді, бір жылдық айлығымды бір кітап шығару үшін сондықтан да бұл мәселелер бір күн тәртібінде ашық тұр. Және мына министрлік арнайы ақпарат министрі дейді, министрлік дейді, арнайы мына үкімет ондай қаулылар шығарып осы біздің ғылымға, оның ішінде рухани байлығымызға, енді бұл жаңағы көптің несісін жаңағы айтылатын мәселелер, мысалы мәдениет жылына арналды, басқа жылдарда 100 томдық шығарылды, басқа мәселелер, олардың өзі аз тиражбен, мысалы біз 20 мың кітапхана бар екен Қазақстанда, ол көп болса 10 мың шығарылады.
сонда кітапханаларға да жетпей қалады. Әй, жай жерлердің 2000 көп болса, қазір кезде 5000, ол оқырмандар қолына жетпейді. Сондықтан ол барады да шаң басып тұрады, оны ешкім оқымайды, насихатталмайды, таралмайды. Одан кейін бұл мәселелерді қалай біз жас ұрпаққа жеткізіп, қалай бұны рухани байлық ретінде, тәрбие ретінде жүзеге асыра аламыз. Міне осының қат-қабат проблемалы. Мысалы, бұл бабамыздың 175 жылдығында да осындай жаңағы мәселелер жүріп жатқан сияқты. Рахмет, рахмет. Қазіргі кезеңдегі індет, мысалы, қолды байлап отыр. Екіншіден айтылған мәселелерді өткізу жуырда ғана оқыдым. Көптеген несі бөлінген қаражат тиылып тасталған мәселелер. Рахмет. Қырықбай Мырзалы, енді аз ғана сұхбатта көп мәселені, өзекті мәселені көтеріп жатырсыз. Бұл енді жаңағы індет дегенімізбен абай мәңгілік қой, коронавирустан кейін де өмір бар. Бұл мәселе алдағы уақытта жалғасын тауып көтерген мәселелеріңіз жаңағы азаматтардың құлағына жетеді деген ойдамыз. Енді біздің бүгінгі сұхбатымыз өткеннен қол үзбей жаңа құндылықтарға ұмтылу қажеттілігін тағы да бір дәлелдеп бергендей, сіздің сұхбатқа қатысып өзіңіздің ойыңызды бізбен бөліскеніңізге көптен көп рахмет айтам. Келесі кездескенше сау болыңыз. Құрметті ағайын, сіздердің назарларыңызға әлем таныған Абай бағдарламасын ұсындық. Хабардың қонағы тарих ғылымдарының докторы профессор Қырықбай Мазанұлы Алдабергенов болатын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.